Ассалаумағалейкум. Халықаралық саяси шолуымызды бастаймыз. Алдарыңызда Серікжан Біләшұлы, бізбен бірге болыңыздар. Американың қысымы астында Қытай сасқалақтап отыр. Соңғы 4-5 күннің ішінде Қытай компартиясының кірерге есігі тығыларға тесігі қалмады. Құйрығын бұтына қысқан қаншық ит құсап арсылдап, Америкадан үрейленген соншалық қорасына тығалып, шәңкілдеп, қаңқылдап үріп жатты. Бұл туралы екі таң ғажайып күлкілі және ажуалы екі оқиғаны сіздерге жеткіземіз. Бізбен бірге болыңыздар. Көр аузында жанталасқан Қытай компартиясы Америкаға ашық, бейбіт келіссөзге келейік деп сыртқы істер министрі Уаң И арқылы ашық сигнал жеткізгенмен оған пысқырып қараған Америка болмады. Осы кеше Майк Помпео жарықтық атының терлігеппей күнді түнге жалғап тағы да Еуропада жүр. Чехияға барып сөйледі. Сөйтіп бүкіл жер жүзінде бүкіл мемлекеттің басшыларымен кезігіп, не Қытай коммунистері, яғни Қытай фашизмі жақ боласың, не әділетшіл демократияны біз жақ боласың деп екі айырып келе жатыр. Помпео, немесе Помпеоның басқа да серіктерінің біреусі осы жуырда Орта Азия елдеріне келіп қалуда бек мүмкін. Себебі дәл қазір дүние қақ екіге жарылған тұр. Бұл бейне екінші дүниежүзілік соғыс кезіндегі фашизмге қарсы тұратын адамзаттық одақ пенен фашистік үштік одақ сияқты болған тұр. Жападан жалғыз қалған Қытайдың жалғыз ғана одақтасы болып Иран тұр. Ресейдің өзі Қытайдан жарым жартылай бет бұрып, S-400 қаруын Индияға сатып берді. Ал Қытайдың ата жауы болған Қытаймен үнемі теңіз шекарасында дауласып отыратын Индонезия менен Вьетнамға да қару сатқаны белгілі. Ендеше сол екі сұмдық оқиғамызды сіздерге жеткізейік. Біріншісі, мына Гонконгте Алма газеті деген газет бар. Ол өзінің жаңағы халықаралық нарық қор биржасында оның жарнасы сатылады. Енді сол Алма газетінің, яғни Ичуанми деген медианың, Алма газетінің Гонконг тіліндегі жаңағы аталуы Пинго бар. Осы газеттің басшысы Ли Чжиньпинді Қытай коммунистері тұтқандады. Енді ол туралы біз бұдан бұрында көп әңгіме айтқанбыз, қазір қысқаша айта кетейік. Ичуанмидің бастығы Ли Чжиньпин қатарлы 7 адамды осыдан 5 күн бұрын тұтқындады. Ал енді сұмдықты айтайық. Ол Ли Чжиньпин не істеп қойыпты? Бәлен бай 100 сақшы менен полиция мен жаңағы газет редакциясы тұрған ғимаратқа басып кіріп, бүкіл тінті фактілерді аламыз деп Ли Чжиньпинді тұтқындап 7 адамды алып кетті. Ал сыртқа жиналған халықта қисап жоқ. Гонконг халқы мәжбүрлі түрде Қытай коммунистеріне жаңағы заңдарын іске асыра алмағаннан кейін енді Қытай коммунистерімен бетпе-бет стихиялды қарсылыққа көшті. Ереуілдердің бәрін ұрып, үйлеріне тығып, адамдарды өлтіріп, тіпті түрмеде қорлап, тіпті өзінде түрмеге түскен еркектерге дейін зорлап тастаған, суға тұншығып өлді деп, бәленбай адам өлді. Трамптың өзі шошитын 2 миллион адамдық ереуіл адамзат тарихында болмаған Гонконгте болды. Ал соның барлығында Қытай компартиясының қылмысын ашқан бір медиа болды десек, ол осы Ли Чжиньпиннің Алма газеті. Алма газеті бізге келді. Ол Алма газеті, мына сіздерге көрсетейін, өзіміздің кәдімгі Гүлзира Әуелхан бар ғой, сол Гүлзира Әуелханды жаңағы бәрін сол Алма газеті кәдімгідей жазды. Гүлзира. Алма газеті жазды. Сол Алма газетін енді Қытайлар жаңағы Гүлзира деп жазайыншы. Ой, вот. Ол енді осы біздің
тіркелмеген нағыз атажұрт еріктілеріне өте көп ақпараттық көмек жасаған газет болатын. Ең қызығын айтайын. Газетті тұтқындаған күні газетте аман қалған басқа қызметкерлер айтты. Біз газетті тағы да шығара береміз, Гонконгте болған оқиғалар туралы газетімізді шығару тоқтамайды деп кәдім қызаланып тұрып төмендегі халық қайғырады. Ал төмендегі халық не деп жауап берді? Сендер тіпті алма газеті деп ақ қағаз басып шығарсаңдар да біз сатып аламыз деп. Себебі әрбір газетті сатып алу сол медиаға деген көмек. Әрбір газетті сатып алу сол медиаға деген үлкен көмек. Енді сұмдығын айтайын. Сол алма газеті тұтқындалған кезде, Ли Жин тұтқындалған кезде 550 мың дана артық басылды. Халық кезекке тұрған газет сатылатын бөт жаңағы нелерге, дүңгіршектерге 550 мың дана газет артық басылған. Ал ең сұмдығы газеттің жаңағы жарнасы, нарық қор биржасындағы жарнасы 3 есеге артық өсіп кеткен. Тіпті жай бір мұғалімдер 1000 долларға, бір өзі 1000 долларға соның жарнасын сатып алған. Сол журналистер сұрайды, неге десе айтады. Мен тек ол газетті қолдайтынымды компартия қарсы екенімді білдірдім дейді. Ары қарай бұл газеттің жарнасы тиім салынама түсіп кете ме? Мен тек 1000 доллар арқылы көмектестім дейді. Міне. Бұл енді сұмдық оқиға. Ал Ли Жин тұтқындалғаннан кейін Қытай коммунистері оны босатуға мәжбүр болды. Анығында Ли Жиннің қылмысы не? Гонконгте іс қасылған мемлекеттік ұлттық қауіпсіздік заңы бойынша Ли Жин шетел күштерімен астасты деген баппен айыпталды. Ли Жин Америкамен астасты деп айыпталды. Ал енді ол айып бойынша ол сотталу керек, 20 жылға отыру керек, 40 сағаттан кейін босатылды. Неге? Американың бүкіл соғыс суасты сүңгуір кемелері, атом, зымыран, оқпасы қойылған ұшақтарына дейін Тайван бұғазында тұр. Кәдімгі ұшақтар, бомбалау ұшақтар басында атом оқпасы тұр, зымырандар тұр, ұшақтан тіке зымыран атқып жібереді. Ал болды. Пекинді бір минутта бомбалай алады. Олардың жылдамдығы Пекинді 1000 минутта бомбалап жібере алады. Ана радарлары байқап үлгермей Пекинді тас талқан қыла алады. Ондай технология Қытайда жоқ. Бірақ жаңағы Пекин бөрі арығын білдірмес, сыртқа жүнін қампайтар деп Америкаға доңайып ат шегіп отыр. Оның бар сеніп отырғаны Америкадағы демократтар, Байдендер, немесе Қытайда зауыт ашып отырған Америкадағы масондар, соларға арқа сүйеп отыр. Олар осы Трампты ноябрьде тақтан түсіреді деп соған сенімді болып отыр. Енді қызығын айтайық. Американың қысымынан кейін енді бейресми деректерді айтуынша Трамп Шиге тіке қоңырау соққан ғой, бірақ оны ешкім айтқан жоқ. Әзірше тек Twitter, Facebook-те жазып жүр. Біреулер айтады, ол. Бірақ қалай болмасын, өзі 7 миллион Гонконг халқының алдында масқара болды. Және 7 миллион емес, 7 миллиард адамзат қоғамының алдында масқара болды. Соншама дүрліктіріп, бүкіл әлеуметтік желіні, бүкіл медианы дүрліктіріп, газеттің иесін тұтқындап алып, 40 сағаттан кейін босатты. Жеңілді. Әлемдік қауымдастықтың алдында жеңілді. Гонконг халқы жеңді, Америка жеңді, адамзат қауымдастығы жеңді, тұтас өркениет жеңді. Медианың егесіне, журналистке тиісе алмайтындығын Қытай білді. Итекеш итте сүйекті жұтарда бір жеріне қарайды ғой. Қытай сол сүйекті жұтуын жұтып алып, бір жермен ақылдаспай қалғанын артынан сезген ит болды. Бұл енді Қытайдың бірінші масқарасы. Екінші масқарасын айтайық. Тайван бұғазында Қытай әскери жаттығу өткізуге бұйрық берді. Нақ оқпенен. Бұдан кері жаңағы бытыраның оғы тимейді. Жаңағы сондай оқтар. Бірақ өте қатаң түрде ескерткен. Тіпті Американың ұшақтар бізге қақтығысқан жағдайда біздің территориямызға кіргенде де сабыр сақтыңдар деген бұйрық берілді. Неге? Америкамен соғысып қалудан қорқып отыр. Соғысып қалудан қорқып. Қытай екеш, Қытайдың өзі қазір Америкаға бетпе-бет келе алмай отыр. Сыртқы істер министрі өткенде құйрығын бұлаңдатып, келіссөзге келейік дегені ол анау. Дүние бітті. Кеше Чехияда жүр.
Помпео жүр. Чехия ол не? Кешек Совет одағының ықпалында болған Чехословакияның елі. Сол Чехияда жүр. Бүгін енді ол НАТО-ның құрамында болғанмен, ода әлі советтік факторлар бар. Енді біртіндеп міне Еуропаны өзінің нағыз таза демократтық одақтастарын бетін бұрды, Англияның бетін бұрды, Германияның өзі міне бетін бұрды. Ең қызығын айтайын, дәл қазірдің өзінде екі Германияның тілшісі менен сұхбат алды. Біреу кеше біреу, кеше тағы біреу Біріккен Ұлттар ұйымының өкілдері хабарласып отыр, тағы бір герман. Міне соны айтқан үшіншісі кім? Ол Біріккен Ұлттар ұйымының адамында мен әлі кімсің? Баспасөздеріңді бер, мен саған сенбеймін. Не жаздың бұл тақырыпта деп қарсы сұрақ қойып жүрдім. Міне, Германияның өзі қайтадан Америкаға беттеді, Қытайдан алыстады. Енді Шығыс Еуропаға келді. Шығыс Еуропадан ең қайда барады? Орта Азияға келу бек мұн. Орта Азия елдерінің өзін айтады. Біз Қытайды ұрамыз. Сол кезде сендер ойбай демеңдер. Таяқ Қытайға тиеді, бірақ жүректерің ауырмасын деп бізге вакцина ұрып кету бек мүмкін. Қытай таяқ жесе қосылып жыламаңдар деуі мүмкін ғой. Себеп Чехияға келді. Чехия кешегі біздің бауырымыз, Советтің тепкісінде, орыстың езгісінде бірге болған бауырымыз. Бүгін енді демократиялы ел болып Еуропаға қосылып отырғанмен, олда әлі советтік факторлар бар екендігін айтты. Сөйтіп Помпео әлі үздіксіз сапарда, Помпео әлі сол бүкіл дүние жүзін не ары не бері деп тұр. Жә, менің әңгімем осымен тамам. Сәлден кейін сіздерге тағы басқа да халықаралық ақпараттарды тікеден телефоннан аударып оқып береміз. Бұл саяси шоуымыздың мәні мен мақсаты Қытайдың күні батты. Сол Қытайдың күні батты, Қытайдың Қазақстандағы жалдамалы жазғыштары, итаршылары соңғы кезде осы Қытайдағы фашист концлагердің қылмысын ашқан бізге тыңғырынан екінші мәрте шабуыл жасады. Ол туралы сәлден кейін біз оларға қарымта шабуылымызды жасаймыз. Өлгелі жатқан Қытай енді Орта Азияны өзіне өзімен бірге көрге ала кетпек. Америка жақ болма, бізбен бірге бол деп Орта Азияны көрге ала кетпек. Сол үшін осында қытайшылдарға қайтадан ақша берсе керек, қайтадан жан кіріп, әлгі әупілдектер үріп, есектер аңырап, иттері үріп, қаншықтар құйрығын бұлаңдатып, естері шығып жүр. Жақсы, сау болыңыздар, бәріміз аман болайық. Бәріміздің басымыз аман, бауырымыз бүтін боп, Қытай компартиясы тас талқан құлап, ондағы 3 миллион қазаққа, 20 миллион түбі бір түркі бауырымызға қатер болмайтын, қауіп болмайтын күнді көруге жасын. Қазақстанға Қытайдың экспансиялық қаупі болмайтын, ойбай Қытай жерімізді алып алады екен деп үрейленбейтін, байрағайда тайрағай уайымсыз қайғысыз өмір сүретін бір заманға аман есен жетейік. Бір қазақ жерді сатам деп жанталасып, бір қазақ жерді сатқызбаймын деп жанталасып, мазасыз кешкен осы соңғы бірнеше жылымызда уайымнан бүкіл қазақтың шаш ағарды. Соның барлығы сол Қытайдан келді. Америка қазақтың жеріне үміт артып, көз алартып отқан жоқ. Осы Қытай қашан көрсе сол айналасына тынымсыз жалмауыздығын, айдағарлығын көрсетіп, тойымсыздығын көрсетіп келеді. Сол Қытай тас талқан болған күні бізде төбеміз көкке бір елі жетпей қалар. Біреулер маған үнемі айтады, осы Қытайда айта бересің, Қытайда айта бересің, бізге бес тиындық керек бар ма дейді. Сол кісілерге айтамын. Оригинал енді саясаттан хабарсыз адамдар екесіңдер. Қытай мәңгілік жау және бізге мәңгілік қауіп. Қытай тасталқан болса, онда бізде уайымсыз боламыз. Ондай өзге елге агрессияшыл, жаулаушы, имперлік пиғылы бар ел болса, онда ол мәңгі бақи жау. Бізге тепетен тұрып сөйлесетін, жерімді сатып аламын немесе кесіп аламын дейтін, онда имперлік пиғылы бар ел қашанда жау. Жақсы, ойда орыс аман болсын деп, қырда Қытай аман болсын деп, ортасында қазақ аман болсын деп тілеген қазақ едік. Қазақтың жеріне көз сүзбесе, ол Қытайда не әкеміздің құны бар еді. Бірақ қазақтың жеріне көз сүзгенімен қоймай, онда қазақтарымызды қынадай қырып, фашистік концлагер түрмесіне қамағаннан кейін амалсыздан аттап отырдық. Бізден де арандатушы деп бір каналдар жаза бастады.
Бүгін ол каналдың езуін тілейміз. Кім үшін жұмыс істейтіні белгілі болды. Жақсы, сәлден кейін жүздесейік.